Қазақстан қол өнершілерінің бұйымдары астаналықтарға қол жетімді бола түсті. Есілдің жағасында ерекше нақыштағы сауда алаңқайы ашылды. Орындар тегін беріледі. Бір ғана талап бар, сатылатын тауар шебердің қолынан шығуы тиіс. Стеганый хлопок, куртка. Екі ткань, хлопок, ортасында тонкий синтепон. Стиральная машинкада жууға болады. Түсі, түрі ешқандай өзгермейді. Біздерде мынадай бар, мынадай бар деп тұрған Тоғжан Мұрзағұлова Атыраудың тумасы. Ұлттық нақыштағы киімдерде сол жақтан әкелінген. Жаңадан шыққан бренд еліміздің батыс өңірлерінде және ресейлік тұтынушыларға жақсы таныс. Енді оны Астанаға, әсіресе алыс жақын шетелдерден келетін саяхатшыларға таныстыру мақсатында осында келіпті. Сол заттарын танып, дизайнерді білгенін қалаймыз. Өте өзі сондай тамаша адам. Киімдерді өзі жарқын, сондай өзі сияқты. Кейбір адамдар 4-5 жыл бұрын алған адамдар өте сапасын ағасын қайтып келіп, басқа түрін, басқа фасонын, басқа түсін қалап келеді. Ұлттық нақыштағы алаңқайда сауда қыза түсті. Өйткені шебердің қолынан шыққан сапалы өнімдерге қай кезде де сұраныс жоғары. Сонымен қатар баға да көпшіліктің көңілінен шығып жатыр. Маңғыстау облысы Ақтау қаласынан келіп тұрып, есімім Бек, қызым Нұршат деген. Сол өте тамаша, әдемі, жаңа Есілде теплоходта болдық. Өте керемет, мында да өте әдемі сәнде қойған экспо қарсы. Дайындық өте тамаша деп ойлаймын. Келіп жатқан қонақтарға мынау енді ғажап көрініс, өте әдемі. Арасында бұл енді салт-дәстүрде біздің өзі былай енді қарағанда киіз үйдің несі ғой, көрінісі. Расымен де ұлттық нақыштағы саудалаңы заманауи үлгідегі паркпен керемет үйлесім тапқан. Бір жағынан Астананың ажарын одан сайын аша түседі. Екінші жағынан экспоға шеттен келген қонақтарға ұлттық дәстүріміз бен құндылықтарымызды насихаттауға керемет мүмкіндік дейді қала тұрғындары. Аслан Қаженов, Жандос Бетабаров, хабар 24, Астана.